Барлығына сәлем. Бүгін мен эндокринологияға кіріспе, физиологиясы, жалпы эндокринология дегеніміз не, және де гормон дегеніміз не, осы сұрақтарға жауап беретін боламын. Жалпы мен бұл жерде көп сөздерім орыс тілінде болуы мүмкін, және қазақ тілінде араластырып сөйлеймін. Алдын ала кешірім сұраймын, өйткені маған кейде орыс тілінде жеткізу оңай болады. Сол себепті де және де бәрі бірде медицина тілі бір болғандықтан орысша да түсіне білген дұрыс деп санаймын, бірақ та мен барынша қазақ тілінде түсіндіруге тырысамын. Менде бүгін айтатын тақырып эндокринология. Эндокринология дегеніміз бұл үлкен сала болып табылады, яғни гормондарды жүйесін зерттейді, ішкі секреция бездерін зерттейтін медицинаның бір саласы болып табылады. Эндокринология. Эндокриндік бездер бар, грекше эндон деген ішкі, крино бөлу дегенді білдіреді, яғни ішкі секрецияның бездері болып табылады. Және де эндокринді жүйе бар, бізде экзокринді жүйе бар. Экзокринді және эндокринді жүйенің айырмашылығы неде? Экзо өзі айтып тұрғандай, ол өзінің бездерін сыртқа бөледі, яғни олардың арнайы протоктары бар. Экзокринді бездердің секретін сыртқы ортаға немесе ағза қуысына түтік арқылы бөлетін бездер. Оларға сілекей бездері, көз жас бездері, тері бездері, май бездері, сүт бездері жатады. Бірақтан сүт безінде сүттің пайда болуы үшін бізге эндокринді жүйеден гормонның қажет етеді. Асқазан бездері, асқазан сөлі, яғни асқазанға бөліп ас қорытуға қатысады. Және ұйқы безінің экзокриндік бөлігі ұйқы безінің сөлін бөледі. Ұйқы без және эндокриндік қызметте атқарады, оны ары қарай қазір айтатын боламыз. Және бауырдың бездері бауыр өт бөлу арқылы 12 елшекке өт бөледі, ол да ас қорытуға қатысады. Эндокринді бездер, олардың арнайы түтіктері жоқ. Олар қанға және лимфа түйіндеріне өзінің гормондарын тікелей бөледі, қанға тікелей бөледі. Тікелей бөлінеді. Және де олар ішкі внутренний секреция гормондар деп айтады. Гормон дегеніміз бұл заттар, эндокринді жүйеден пайда болатын заттар, яғни ішкі секреция бездерінен түзіледі, қанға және лимфа түйіндеріне бөлінеді, зат алмасуды, метаболизмді, жалпы көптеген қызметтер атқарады. Олардың қызметін қазір ақырындап айтатын боламыз. Жалпы эндокринді жүйедегі гормондардың ерекшелігі, жалпы эндокринді бездердің ерекшелігі басқа бездерге, басқа органдардан қарағанда, олар паренхиматозды орган болып табылады. Паренхиматозды және де қан тамырларына өте бай. Жаңа айтқандай, олар өзінің бездерін, гормондарын эндокринді жүйе бір деген қанға бөледі. Сол себепті де олар қан тамырларына, майды капиллярларға өте бай табылады. Және капиллярларда олардың шел образны, яғни қуыстары болады қанға тез өтуі үшін. Және де гормондар үлкен молекулалы заттар болып табылады. Гормондардың тағы өзінің ерекшелігі, олар дистантты қызмет жасайды. Басқа түспен жазсақ. Дистантты қызмет дегеніміз дистанционное действие гормондар. Дистанционное қызметі, яғни зат алмасуды және де өзінің қызметін расстоянияда жасалады. Мысалға, мына жерде бізде гипоталамус бас миында орналасқан, баста орналасқан, гипофизда баста орналасқан, мысалға айтатын болсақ, ал қалқанша безі мойынның алдыңғы бөлігінде орналасқан, бірақтан гипоталамустан бөлінген гормон гипофизға, гипофиздан бөлінген гормон қалқанша безіне әсер етеді. Немесе гипоталамус пен гипофиздан бөлінген гормондар жыныс бездеріне әсер етеді, әйелдердің және ерлердің жыныс бездеріне де әсер етеді. Келесі строгая специфичность, яғни бір гормон
бір гормон басқа гормонмен ауыстыра алмаймыз. Мысалға, қалқанша безінің гормонын басқа гормонмен ауыстыра алмаймыз. Ұйқы безінің гормонымен немесе сүт бездерінің гормонын ауыстыра алмаймыз. Олар оның қызметін атқара алмайды. Үшінші қызметі жоғарғы биологиялық белсенді заттар, гормондар. Яғни өте аз мөлшерде болса да ағзаның жұмысын сақтап қалуы үшін ол жеткілікті болып табылады. Бірақ гормондардың өмір сүру ұзақтығы аз, қысқа уақыт қана өмір сүреді. Сонымен қатар гормондармен көп қарайтын болсақ, ютубтағы видеоларда және кітаптарда жазылған гормондарды нейромедиаторлармен, яғни нерв жүйесімен салыстыру байқалады. Яғни гормондарда нервтер сияқты ақпарат тасымалдайды, импульс тасымалдайды деген сияқты. Яғни гормондар өзінің олардың қызмет ету уақыты ақырын қызмет етеді, ал нерв жүйесі жылдам қызмет жасайды. Өзінің айырмашылықтары бар. Және гормондар құрылымы бойынша бірнеше түрге бөлінеді. Белково-пептидті деп бөлінеді. Белково-пептидті гормондарға бізде гипоталамустың гормондары, гипофиздің гормондары, қалқанша маңы безінің гормондары және де ұйқы безі, инсулин және глюкагонды жатқызамыз. Және амин қышқылдары, производный амин қышқылдарының гормондары, производный аминокислоты. Оның ішінде тирозин. Тирозин гормонына қалқанша безінен бөлінетін гормон Т3 және Т4 жатады. Сонымен қатар бүйрек үсті безінің қыртысты ми қабатының гормондары, мозговой дейді, ми қабаты гормондары, адреналин және норадреналин гормондары жатады. Келесі бізде стероидты гормондар. Стероидты гормондарға милы қабаты аминокислоты болса, надпочечник қыртысты қабатының гормондары стероидты гормондар болып табылады. Және оған жыныс гормондары жатады стероидты гормондарға. Бұлар химиялық құрылымы бойынша бөлінуі. Жыныс гормондары әйелдердің және ерлердің. Сонымен қатар қыртысты қабаты кортизол және альдостерон. Стероидты гормондарға жатады. Не үшін біз гормондарды белково-пептидті, аминокислота, производный аминокислот, стероидны деп бөлеміз? Олардың құрылымына байланысты, яғни белки, которые гормондар 100 немесе одан көп аминокислотасы бар гормондар. Ал егер де гормонның 100-ден төмен аминокислотасы болатын болса, оны пептидті. Бірақтан кейбір ақпараттарда белково-пептидный деп бірге жазылады, немесе екеуін бөлек қарастырады. Разницасы қатты емес. Белково-пептидный деген. Негізінен бұлардың ерекшеліктеріне тағына бөлінуінің себебі механизм действиясына қарай. Мысалға, пептидный гормондар, яғни белково-пептидный гормондар водорастворимый, олар суды жақсы көреді. Сол себепті де олар тінге кірген кезде оңай қан тамырларынан өте алады, рецепторсыз. Ал стероидные гормондар, олар липофильные, потому что стероидные гормондар, олар синтезируются из холестерола. И олар деподағы жиналмайды. Сол себепті де оларға мембранадан өту, интерстициальныйға клеткаға өту кішкене қиындар болады. Сол себепті оларға арнайы рецептор керек болады.
ал аминокислотныйлар тирозин олардың өтүү механизми әртүрлі болып табылады. Механизм действия гормондарда басқа тағы да бөлек қарастыратын боламыз. Жалпы гормондардың тағы ерекшелігінен бұрын физиологиялық әсеріне қарай мен гормондардың құрылымын, қай гормон қайда орналасқанын да айтып өтейін. Сонымен қатар бізде гормон эндокринді жүйеге тек қана біз білетін сурет мына жерде. Біз жаңа айтқан бас миында гипоталамус, гипофиз орналасқан және де эпифиз орналасқан. Мойынның алдыңғы жағында қалқанша безі және оның қалқаншаның артқы жанында дейді кейбіреулер, қалқанша маңы безі орналасқан. Және де ұйқы безі бар. Ұйқы безі эндокринді және экзокринді қызмет атқарады. Экзокринді қызметі ол ас қорытуға ұйқы безін сөлін бөледі. Және бүйрек үсті бездері, әйелдердің, ерлердің жыныс бездері. Нағыз эндокринді железа, эндокринді бездер ол гипофиз. Гипофиздің өзі екі бөліктен тұрады. Гипофиздің алдыңғы бөлігі бар, аденогипофиз и нейрогипофиз. Аденогипофиз и нейрогипофиз. Аденогипофиздан бөлінетін гормондар, технически ошибка. Аденогипофиздан бөлінетін гормондар кортикотропный гормон, кортикотропин, меланотропин, фолитропин. Бұлар кейін тағы да басқа тіндерге әсер етеді. Лютропин, мысалы лютропин лютинизирующий гормонға әсер етеді. Одан кейін лютинизирующий гормон әйелдердің жыныс бездеріне, яғни овуляцияның жүру кезінде жүруіне әсер ететін гормон болып табылады. Тиротропин, соматотропин, пролактин. Бұл аденогипофиздан бөлінетін гормондар. И нейрогипофиздан бөлінетін гормондар ол вазопрессин. Нейрогипофизда ол жерде гормон вазопрессин, яғни антидиуретический гормон мен окситоцин бөлінбейді. Бірақтан олар гипоталамуста бөлініп, гипофиздің нейрогипофиз бөлімінде, яғни артық бөлімінде олар жиналып тұрады. Яғни запаста тұрады. Егер де организмге қажет болған кезде вазопрессин және окситоцин екеуі бөлінеді гипофиздан. Негізінен олар гипоталамуста түзіледі. Вазопрессин, окситоцин. Кейін қалқанша бездері, қалқанша бездері, олар трииодтиранин, Т3 дейді, тетраиодтиранин, Т4 және кальцитонин бөлінеді. Кальцитонин кальцийдің көбеюіне әсер ететін гормон болып табылады. Қалқанша маңы, паращевидная железа. Олардың негізгі блогда кальцитонин бөледі. Бірақтан ол кальцийді төмендетуге әсер етеді. Қалқанша маңынан бөлінетін кальцитонинге ол қарама-қарсы қалқаншадан бөлінетін кальцитонинге бір-біріне қарама-қарсы жұмыс жасайды. Кальцитонин және паратирин бөледі гормонын. Эпифиз
шишковидный тело дейді, немесе кейбір жерлерде олар мелатонин бөледі. Ұйқыға және де терінің түсінің өзгеруіне әсер етеді. Сонымен қатар бұдан бөлек бізде органы с эндокринной тканью. Получается, олар негізгі қызметі басқа, бірақтан олар эндокриндік бездерге гормондарын бөле алады. Мысалы, ұйқы безінде екі қызмет атқарады дейді: эндокриндік, экзокриндік. Сол органы с эндокринной тканью бұл ұйқы безі. Ұйқы безі инсулин, бөледі, яғни островки Лангерганса, бета клеткасы. Альфа клеткасы ұйқы безін островки Лангерганса. Глюкагон. Глюкагон мен инсулин бір-біріне қарама-қарсы жұмыс жасайды. Және дельта клеткасынан бізде соматостатин бөлінеді. Соматостатин. Жыныс бездері де екі қызмет атқарады. Бұлардың да эндокриндік тіндері бар, бірақтан басқа өзінің негізгі функциясы эндокриндік емес. Қалқанша безі, гипоталамус, гипофиз, эпифиздің негізгі қызметі олардың қалқанша эндокриндік жұмыс атқарады. Ал мыналардың екі жұмыс атқарады. Жыныс бездері әйелдердің және еркектердің. Және де олардың арнайы клеткалары, тіндері бар, гормон бөлетін. Мысалы, ер адамдардың клетка лейдигі тестостерон гормонын бөледі. Ол тестостерон гормонына бізде гипоталамустағы фолликулостимулирующий и лютеиностимулирующий гормондар әсер етеді. Және клетки сертоли. Клетки сертоли бөледі бізде эстроген және ингибин. Әйел адамдардың жұмыртқа жасушаларына бөлінетін эстрадиол, эстрон, прогестерон. Және желтое тело, бұндан бізде прогестерон бөлінеді. Прогестерон. Енді органы с конкретной функцией клеток, яғни полностью эндокринді қызмет атқармайды. Эндокринная и неэндокринная функциясы какой-то клеткасы бар ағзада. Какой-то часть эндокринді жұмыс атқаратын органдар бар, клеткалар бар. Олар ас қорыту жүйесі, желудочно-кишечный тракт, ол жерде регуляторный пептидтар және плацента, тимус, айырша безі. Негізгі оның қызметі иммунитетке қатысу, бірақтан тимоциттер, яғни тимозин, тимопоэтин, тимолин бөлінеді. Бүйрек. Бүйректен бізде юкстогломерулярный аппарат арқылы ренин бөлінеді. Ренин қан қысымына әсер етеді. Қан қысымының жоғарылауына. Эритропоэтин, қан жасау. Эритропоэтин қан жасау жүйесі және кальцитриол. Осыларды бөлінеді. Гормондардың физиологиялық қызметіне тоқталатын болсақ, бізде гипоталамус бар. Гипоталамуста статин и либериндер бар. Яғни бізде гипоталамус басты гормондардың орталығы деп айтсақ болады. Ол
басқаларға сигнал беріп отырады, сен мынаны істе, сен бүгін көп жұмыс істейсің, сен аз жұмыс істейсің деген сияқты. Олардың айтқанын орындап отыратын либерин, гипоталамус айтады, либеринға сен басқалардың көп жұмыс істеуін қадағалайсың дейді, ал статинге басқалардың аз жұмыс істеуін қадағалайсың дейді. Гипоталамус либеринге айтқан кезде, яғни релизинг гормондар дейді олар. Релизинг фактор, релизинг гормондар, а мынау ингибиторлар. Ингибитор, яғни жұмыста төмен ақырын жұмыс жасаңдар деп айтып отырады. Либеринде статиндар да аденогипофизға келіп айтады қалай жұмыс жасау керек екенін. Ал аденогипофиз болса, сәйкесінше эндокринді бездерге айтады қалай жоғарыдан жауап келді, солай олар жұмыс жасайды. И олар гормон бөледі, и гормон басқа тіндерге, ағзаларға өзінің қызметін атқарады. Мысалға, либерин аденогипофизға кеп айтады, ТТГ гормонын көп бөліңдер дейді. ТТГ гормоны көп бөледі, ал статин болса ТТГ гормон аз бөліңдер дейді. Егерде ТТГ гормоны эндокринді без, яғни қалқанша безіне кеп айтатын болса, олар деген ТТГ-ні көп бөліңдер дегендіктен гормон Т4, яғни өз қалқанша бездің гормондары Т3-ті аз бөле бастайды. Ал егерде ТТГ-ні аз бөліңдер дейтін болса, Т3 және Т4-ті көбейте бастайды. Бұл обратный механизм бойынша жүзеге асады. Гормондардың қызметі бойынша, яғни функциясы бойынша зат алмасуға қатысатын гормондар бар. Оларға зат алмасуға қатысатын гормондар инсулин, глюкагон, кортизол, адреналин. Кальций, фосфора алмасуын реттейтін гормон парат гормон. Қалқанша манга безінен бөлінеді. Кальцитонин. Және D3. D3 витамині ол да гормон болып табылады. Келесі бөлімдерде оның пайда болу механизмін түсіндіретін боламын. Водно-солевой обменға әсер ететін гормондар. Олар альдостерон, вазопрессин немесе антидиуретический гормон. Антидиуретический гормон. Репродуктивный системаға регуляция жасайтын гормондар. Олар деген әйелдердің және ерлердің жыныс гормондары. Және де стресс, гормон стресса. Ол катехоламиндар, яғни адреналин мен глюкокортикоидтар, минералкортикоидтар. Және де гормоны ойлауға әсер ететін, яғни высший нервный системаға әсер ететін гормондар. Ойлау, памятқа. Ол тироксин, парат гормон және глюкокортикоидтар. Бүгінгі гормондарға кіріспе. Назарларыңызға рахмет.